Жүрек теңіз, қызықтың бәрі асыл тас. Сол қызықсыз өмірде жүрек қалмас. Жүректен қызу қызба кете қалса, өзге тәннен еш қызық іс табылмас. Достық, қастық, бір қызық жүрегісі, ар ұяттың бір ақыл күзетшісі, ар мен ұят сынбаса, өзге қылық, арын алқын бұл күннің мәртебесі. Қартаң тартқан адамнан от азаймақ, от азайса, әр істің бәрі тайғақ. Шаруаң үшін көрінген ақыл айтып, жолың тайғақ, аяғың тартар маймақ. Көңілім қайтты достан да, дұшпаннан да. Алдамаған кім қалды тірі жанда. Алыс жақын қазақтың бәрін көрдім, жалғыз жарым болмаса, анда-санда. Пайда үшін біреу жолдас бүгін таңда. Ол тұрмас бастан жыға қисайғанда, мұнан менің қай жерім аяулы деп, бірге тұрып қалады кім майданда. Ендігі жұрттың сөзі ұрлық қарлық, саналы жан көрмедім сөзі қарлық. Осы күнде, осы елде дәнеме жоқ, мейір қанып, мәз болып қуанарлық. Өлең сөздің патшасы сөз сарасы, қиыннан қиыстырар ерданасы. Тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, теп-тегіс жұмыр кетсін айналасы. Бөтен сөзбен былғанса сөз арасы, ол ақынның білімсіз бейшарасы. Айтушы мен тыңдаушы көбі надан, бұл жұрттың сөз танымас бір парасы. Әуелі аят, хадис сөздің басы, қосарлы бәйет мысал келді арасы. Қисын мен қызықты болмаса сөз, неге айтсын пайғамбар мен оның алласы. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап, әуретеді ішінде қолық сақтап. Өзіңе сен өзіңді алып шығар, ақылың мен еңбегің екі жақтап. Өзіңді сенгіштікпен әуре етпе, құмарпаз боп мақтанды қуып кетпе. Жұртпен бірге өзіңді қосалдасып, сапылдап сағым қуған бойың етпе. Қайғы келсе қарсы тұр құлай берме, қызық келсе қызықпа оңғақ керме. Жүрегіңнің түбіне терең көзде, содан тапқан шын асыл тастай көрме.